Нан бар жерде, ән бар деген сөздің парқын ендіға бастағандаймыз. Өңірдегі қуаңшылық пен қымбатшылық кәсіпкерлерді тығырыққа тіреп, бағаны өсіруге негіз болды. Бірі бастаса, қалғандары лезде қостайтын жергілікті нан пісіретін зауыттар осы күзде ғана әлеуметтік нан құнын 5 теңгеге өсірді. Ал бүгін ауыл шаруашылығы министрі Асылжан Мамытбеков нан мен бірінші сұрыпты ұн бағасы өспейді деп мәлімдеме жасады. Оның айтуынша, бағаны шарықтатпау үшін мемлекет ұн мен нан шығарушылар субсидия береді. Қыркүйек айының соңында ғана нан бағасын 5 теңгеге көтерген Рамазан жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бас директоры орынбасар Мусин жаңа бағаның да тиімсіз екенін айтқан болатын. 47 теңгенің өзінде біздерге тиімді емес. Біздерге одан түсіп отқан таза пайда жоқ. Сол өзімізден жасап отқан шығамымызды жабалмай отырмыз 47 теңгенің өзімен. Ал бара-бара көрерміз. Әрине ол үкіметтің, өзіміздің сол жергілікті биліктің саясатына байланысты осы шығарып отқан анымыздың бағасы бақылауда, біздер соның көп көтермеуге тырысамыз. Қазір нан бағасы дүкендерде әртүрлі. Әлеуметтік нанның бір бөлкесі Рамазан дүкендерінде 49 теңге болса, ұсақ сауда орындарында 70 теңгеге дейін жетті. Ауыл шаруашылығы министрі Асылжан Мамытбековтың бағаны тұрақтандыру туралы мәлімдемесі халық арасында әлі кең тарамаса да, олар қазіргі құнның көтерілмегенін қалайды. Әрине арзандату керек, халықтың жағдайы онша емес. Нанның бағасы қазір 25, біздерде 12 микрорайонда. Енді қайдан біздің қалтамыз көтеріп отыр әзірге. Менің көңілімнен шығады, нормально. Мен Орал облысынан алдым. Бізде баға тоже осындай. Осындай баға. Шығады көңілімізден, енді одан ары қарай өспесе болды ғой. Жарайды осы бағасы. Мемлекеттік комиссияның бағаны тұрақтандыру туралы шешімі көпшіліктің көңілінен шықты. Келісім орындалса, бірінші сұрыпты ұн мен нан бағасы енді 2015 жылдың қыркүйегіне дейін қымбаттамайды. Қазір үкімет бағаны күрт шарықтатпау туралы меморандумды 2015 жылдың қазан айына дейін ұзартуды қарастырып жатыр. Алтынай Сағындықова, Алексей Оразов, тәулік.